Всем привет, достар! Бізде бүгін распаковка. Каспиден алған, балаларға арналған магазиндерден ең күшті сіздерге заттармен бөлісеміз. Не ол? Әлем, білесің бе? Иә, Куроми. Бұл Куроми тройка. Бұның бағасы 1990 теңге. Қазір қараймыз. Так, Куроми. Вау. Вау. Вау, мынандай пижама шортик, ұйықтайтыны бар, мынандай футболка, одан қалса мынандай шалбармен. Негізі 2000 теңгеге өте күшті, садикке Вау. ауыстырып кигенге. Так, міне, Айдайдың сумкасы. Садикке сумкасы. Мен бұны өте арзан алдым, 1390, қателеспесем. Міне, сапасы күшті, прям керемет. Мынау арзан, бірақ мықты баға. Айымға Куроми, біздің Айым Куромидің фанаты, иә. Менің любимый. Оның любимая тура сондай. Мә, сумка күшті, качество прям керемет. Киіп көреміз қазір. Қараңыздар, іші астарымен, мында несі бар. Көп киіп көреміз қазір, мам. Мынаны бүйтіп жасау керек, папа айтамыз, жасап бер деп. Негізі Каспиден мен небәрі 5000 теңгеге жеткен жоқ бұл заказым, бірақ өте керемет. Садикке ұстағанға, пижамасын алмастырып кигенге негізі өте жақсы баға.